Түркияға аттанбақ болған туристер үш күннен бері ұша алмай Қостанайда қаңтарылып отыр. Сапар бірнеше мәрте кейінге шегерілген. Саяхатшылар уақыты мен қаржысының босқа кетіп жатқанына күйінеді. Ал жауапты компания рейстің бөгелуіне түрік билігінің рұқсатты кешіктіруі себеп дейді. Әуежай мен туристік мекеме арасында шұбырған саяхатшылар бүгін біздің тілшілерімізге шағымданды. Жолаушылардың айтуынша, Түркияға сапар шекпек болғандардың саны 200-ге жетіп жығылады. Олардың көбі қала тұрғындары, бәрі үйлеріне кеткен. Сосында әуежай басында адам аз. Облыстың өзге аудандарынан келгендер қонақ үйді сағалауға мәжбүр. Шығынын туристік агенттік көтергенімен саяхатшыларға әрбір сағат қымбат. Осы жерге такси жалдап келдім. Таң атқалы күтіп отырмыз. Ұшақ әлі келмепті. Қасымда 8 жасар балам бар. Маған қиын. Бүгін сағат 5-те ұшамыз деп еді, міне тағы да түнгі сағат 11-ге кейін шегерді. Бұл Гүлнартурдың кінәсі деп есептеймін. Олар өз міндеттеріне салғырт қарап отыр. Не болса да мәселенің басын ашып айтуы керек. Жалға алынған апартаменттердің төлемі жүріп жатыр. Ал біздің қашан ұшатынымыз да белгісіз. Шыдамы таусылған саяхатшылар мәселенің мән-жайын анықтамақ ниетпен туристік агенттікке бет алды. Ашуға булыққандардың қарасы мұнда да көп екен. Солардың бірі Марина билетін ақпан айында алып қойыпты. Мамырдың 20-сі күні ұшуға тиіс еді. Алайда ол теңіз жағасында емес, туристік мекеменің табалдырғында отырғанына назалы. Кімді, нені, неге күтіп отырмыз, оны ешкім түсіндірмейді. Өтемақы төленеді дейді. Бірақ оған сені қойым. Қанша ақша, қашан қайтарылатындығы да беймәлім. Қалай болғанда да еңбек демалысымыз бөлінді. Жоспарларымыздың быт-шыты шықты. Алды үш күн бөгілген туристер бүгін агенттік өкілдерінен нақты жауап беруді талап етті. Кешігудің себебі Түркия билігінен әуе кеңістігін кесіп өту жөніндегі рұқсат кеш берілді. Бізді қазақстандық әуе компания жеткізуге тиісті еді. Рұқсатты тек 22 мамыр күні түстен кейін алдық. Әуе компаниясы бізден ұшақты және экипажды дайындау үшін қосымша уақыт сұрады. Уақыты ысырап болған туристердің барлығына агенттік өкілдері өтемақы береміз деп уәде етіп отыр. Ал үш күн бойы шырмалған ұшақ бүгін ұшуға тиісті. Бәрі ойдағыдай болса, Анталияға баратын әуе көлігі түнгі сағат 11-де қозғалмақ. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай. Арнамызға жаңа жеткен ақпарат бойынша Анталияға бүгін түнгі 11-ге таяу аттанады деген ұшақ тағы да кейінге шегеріліп таңғы 4-те ұшатын болыпты. Бірақ тағаты таусылған жолаушылар бұл уәдеге де сеніп отырған жоқ.